Армысыздар, құрметті көрермендер, Хабар 24 арнасының эфирінде бастау керек бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Арай Ізбай. Бағдарламамыздың бүгінгі санында Қазақстанның ауыл шаруашылығы саласының төңірегінде туындаған мәселелерді талқыламақпыз. Сұрақтарымызға жауап беретін мамандарды студиямызға арнай шақырып отырмыз. Құрметті мырзалар, бағдарламамызға қош келдіңіздер. Және де әңгімемізді бастамас бұрын көрермендеріміздің бірі жолдаған бейне сауалды тыңдап алсақ, экранға назар аударайық. Мен оңтүстік Қазақстан облысының тұрғыны боламын. Біздің алқап мақта өндіру күнін көретін білетін шығарсыздар. Бұрын Совет Союз кезінде тұздарда тік дренаж арқылы тазалайтын. Қазір ол дренаждар жұмыс істемейді. Сол себепті біз бір топ кісілер жиналып мемлекетке жаңа жоба ұсынған болатынбыз. Мемлекеттен қолдау көрсетілмеді, себебі қаржы жоқ дедім. Өзіміз несие алайын десек, кепілдік мүлкіміз жетпей тұр. Осы орайда мемлекет бізге қандай көмек бере алады? Сұрақ өте түсінікті және орынды деп ойлаймын. Кейбір бақ өкілдері жеңілдетілген шағын несиелерді қаржы мекемелерінен алуға болатынын мәлімдеді. Бұл өзгерістердің мәні неде? Бұл бағдарламаның басты мақсаты ауыл шаруашылығы кәсіпорындарына үлкен таптырмайтын үлкен мүмкіндік. Бағдарламаның ең операторлары болып аграрлық несие корпорациясы мен ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры бекітілді. Аграрлық несие корпорациясы мен несиесіне 11 миллиард теңге қаражат үлестіру міндеті жүктелген болатын. Бәрекелді. Ал осы ауыл шаруашылығы министрлігінің тарапынан осы мәселеге қатысты қандай пікір бар екен? Осыған қоса микрокредиттің қолжетімділігін арттыру мақсатында жекеменшік микроқаржы ұйымдары тартылған болады. Олардың бағдарлама қатысуын ынталандыру үшін микроқаржы ұйымдарының операциялық шығындарының бөлігін субсидиялар құралы енгізілген. Жауабыңызға көп рахмет. Енді кезек Нұрбол мырзаға келді. Жалпы бүгінгі таңда ең өзекті мәселе ауылдық жерлерде жұмысын жаңа бастаған кәсіпкерлердің кепілдік мүлкінің болмауы. Осы орайда бұл сұрақ алдағы уақытта да қалай шешілмек? Кәсіпкер Қазагрогрант тарапынан берілетін кепілге қол жеткізе алады. Кепілдіктің сомасы ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерге 85%-ға дейін, ал бизнесін дамыту үшін алған несиені 50%-ға дейін кепілдендіре алады. Кепілді алу үшін берілген ұсынысты Қазагрогрант акционерлік қоғамы 14 күн ішінде қарастырып шешім береді. Және де өте айтып кететін маңызды бір мәселенің бірі бұл кепілдік кәсіпкер үшін ақысыз негізінде беріледі. Бұл жаңа әріптестеріміз айтып өткендей, өзінің кәсібін әрі қарай дамытамын, өрбітемін деген азаматтарға бүгінгі күні өздерінің ешқандай әлгі облыс орталықтарына және басқа да жерлерге барып ол мекемелерді іздеудің қажеті жоқ. Өзі орналасқан аудан орталықтарында әр бүгінгі аграрлық несие корпорациясының немесе микроқаржы ұйымдары барлық аудан орталықтарында орналасқан. Екінші мәселе, жаңа өз кәсібін енді бастап жұмыс атқарам деген азаматтар міндетті түрде кәсіпкерліктің негіздерін жаңағы жергілікті әкімшіліктер қарауында орналасқан оқыту мекемелері арқылы міндетті түрде оқу кәсіпкерлік негіздерін жайында білім алуға міндетті. Барлығы да түсінікті болды. Ендігі сұрақ Данияр мырза, өзіңізге қайтадан. Жалпы агрария саласын қаржыландыру бойынша қандай оңтайландыру жұмыстары атқарылуда? Қазіргі кезде ауыл шаруашылығы министрлігімен қаржыландыру ресурстарын біраз ресурстардың қолжетімділігін арттыру үшін көп бірқатар жұмыстар жүргізіп келеді. Бұл ең біріншіден осы кредит алу кезінде қажетті құжаттардың топтамасын 24%-ға қысқартқан болатынбыз. Одан басқа құжаттан басқа кредиттік пайыз мөлшерлемесін қысқартқан болатынбыз. Бұл кредиттің түрі бойынша мысалы 11-9% болатын болса, соңғы қарыз алу үшін қазіргі кезде 6%-ға дейін ауыл шаруашылығы өндірушісі осы 6%-ға дейін кредитті ала алады. Саят мырза, сізге мынадай сұрағымыз бар. Жалпы несие деген шаруалардың үрейін ұшырып бір қорқыныш тудыратын дүниеге айналды бүгінде. Осы мәселенің тағы да бір шешімі бұл инвестиция тарту. Осы орайда ауыл шаруашылығы саласы инвесторлар үшін қаншалықты тартымды? Көптеген мекемелердің осы ауыл шаруашылығы саласына бағытталып, осы саланы қолға алып, және де көп азаматтарымыз ата кәсіптеріне көшіп жатқан жайлар бар.
Жалпы біз дайындаған азғантай материалымыз бар. Біздің арнайы тілшісіміз өз жобасын қаржыландыру үшін жаңағы айтылып кеткен мекемелерге барған болатын. Не шықты, қалай болды, оны көре жатармыз. Экранға назар аударайық. Сонымен егер сіз ауылдық жерде жеке кәсіп ашуға бел буып, шағын несие алуды көздесеңіз, онда жұмыспен қамту орталығына өтініш беру керек. Ол жерде сізге жеке кәсіпкерліктің қыр-сыры мен бизнес жоспар құруды үйрететін бастау біліктілікті арттыру курстарына жібереді. Одан кейін бизнестегі алғашқы қадамыңыз дара кәсіпкерлікті тіркеп, қаржы табудың жолдарын іздеу болмақ. Бұл ретте сізге көмекке несие серіктестіктері, шағын несиелік мекемелер және ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры келмек. Жалпы саны 180-нен асқанымен барлығының шарттары бірдей. 18 миллион теңгені 5 жылдан 7 жылға дейін 6% береді. Егер несие алуға кепілдік мүлкіңіз жетпей тұрса, бірден Қазагро гарантқа беттеңіз. Олар сіздің қарызыңыздың 85%-ына дейін кепілдік береді. Ал жалпы үрдіске шамамен 20 күн жеткілікті дейді мамандар. Тамаша, енді жалпыға ортақ мындай да сұрақ бар. Жалпы ауыл шаруашылығы саласын қаржыландыру бойынша қандай бір шешілмеген түйткілді мәселелер бар? Бүгінгі күнде енді министрлік тарапынан және басқа мынау Қазагро ұлттық басқару холдингі тарапынан үкіметіміз тарапынан барлық осы ауыл шаруашылығының барлық шешілмеген мәселелерін барлығын шешіп жатқан жайымыз бар деп ойлаймыз. Енді көш жүре түзеліп келе жатқан жайы бар. Сол себептен бүгінгі күнде ауыл шаруашылығы саласына осы жан жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Ол дегеніміз жаңағы да әріптестерім айтып отырғандай, несие пайызы төмен ставкамен несие ресурстары берілуде. Қазагро кепіл мекемесі гарантияны жаңа кепілдің де мәселесін шешіп тастады. Министрлік тарапынан субсидиялардың 18 түрлі субсидияның қарастырылған. Ол дегеніңіз жаңағы шетелдік тен мал әкеліп өзіңіз өсірем деген жағдайда сізге субсидия мен мемлекет тарапынан қаншама сомасы е көмек беріледі. Ал жалпы кепілдеме бойынша қандай мәселелер бар шешілмеген? Нұрбол мырза, өзіңіз айта кетсеңіз. Енді кепілдендіру мәселесі енді осы жылдан бері енгізіліп кеткен бір құрал. Сол айтқанда енді осы жылдан кепілді және беруді бастап жатырмыз. Енді яғни жоспарларымыз көп бұл кепіл құралын дамытуға. Енді оны келешекте енді тағы бір ақпараттар жинағанда тағы да бір бұл туралы жетістіктеріміз туралы бір әңгімелесерміз. Жаңа әріптесімді жалғастыра кетсем, осы агрария саласын тиімді қаржыландырудың тағы бір тетігін өткен жылдың соңынан бастап аграрлық несие корпорациясы қолға алды. Ол дегеніміз жібек жолы бағдарламасы аясында біз экспорттық еліміздің ауыл шаруашылығының инвестициялық жобалардың оның ішінде экспорттық әлеуетін өсіру мақсатында жібек жолы бағдарламасын жүзеге асырып бастап кеттік. Ол дегеніміз бүгінгі таңда ет комбинаттарын салуға және іске қосуға және бүгінде бар комбинаттардың әлеуетін өсіруге, комбикорм зауыттарын ашуға, шошқа зауыттарын өсіруге, өрбітуге, май зауыттарын және май дақылдарын өндіретін зауыттардың әлеуетін және салуға өсіруге, көкөніс қоймаларын, балық шаруашылығын дамытуға көптеген жақсы бағдарламалардың осы тараптар қарастырылған. Жауап бергендеріңізге көптен көп рахмет. Біздің сұрақтарға жалпы ауыл шаруашылық саласы бұл өте өзекті және ауқымды тақырыптардың бірі. Бізге берілген 10-ақ минут бұл тақырыпты толығымен ашуға жеткіліксіз деп ойлаймын. Келесі бағдарламаларда қайта сіздерді шақырып жүздесеміз деген пікірдемін. Жалпы құрметті мырзалар, біздің бағдарламамызға келіп, уақыт тауып келіп, сұхбаттасып, сұрақтарымызға жауап бергендеріңізге көптен көп рахмет. Ал қадірменді көрермен, бизнес саласында шешімін таппай жүрген сұрақтарыңыз болса, немесе мемлекеттен қолдау іздеп жүрсеңіз, бізге хабарласыңыздар, барлық сауалдарыңызды біздің электрондық поштамызға жолдауларыңызға болады. Келесі аптада қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.